Бұл жерлестеріміз Қазақстанның қос батыры, Кеңес одағының қаһармандары Сағдат Нұрмағамбетов пен Рақымжан Құшқарбаевтың туғанына 100 жыл. Атаулы күнге орай облыста бір қатар шаралар өтуде. Көкшетаудағы достық үйінде соғыс ардагерлеріне арналған деректі фильмдер кеші мен тақырыптық көрме ұйымдастырылды. Мемлекеттік мұрағат материалдары бойынша дайындалған фотокөрмеде Сағдат Нұрмағамбетовтың соғыс кезіндегі және одан кейінгі фотосуреттері қойылған. Көрмені тамашалауға қалалық студенттер жиылды. Кейін жастар достық үйіндегі кино кешін тамашалады. Мұнда жеңіс күніне орай қазіргі батырлар туралы деректі фильмдер көрсетілді. Шараның мақсаты жас ұрпақтың отанға деген сүйіспеншілігін арттырып, батырларға деген құрмет сезімдерін ояту.